Атырау тұрғындары түн шығып жатыр. Қалаға жайылған жағымсыз иістен халық түнмен ұйықтай алмай шыққан. Қолқанға батын өткір иіс дала түгілі үй ішіне де кіріп тынысты тарылтыпты. Осыдан шошынған жұрт таң атысымен экология департаментіне ағылып шетінен шағым жазуда. Ауада күкірт сутегінің көлемі шектік межеден 3-4 есеге дейін асып кеткенін экологтар да айтып отыр. Жағымсыз иістің неден таралғанын тілшіміз Жанат Молдашева анықтап көрді. Атырау қаласының тұрғындары бірнеше күннен бері сасық иіске тұншығып отыр. Алайда бүгін түн тіпті күшейіп, дала түгілі үй ішінде тыныстау мүмкін болмай қалды. Қолқан қабатын өткір иіске тұншыққан жұрт таң атысымен экология департаментіне барып шағым жазуда. Біз қаланың ауасын қадағалауды талап етеміз. Қалада ауа жоқ, күкірт сутегі шектен асты. Бұл Атырау мұнай және газ өңдеу зауытынан шығып жатқан иіс деп ойлаймыз. Мен өзім химикпін, қаланың ауасын күнде бақылап отырмын. Нормадан 3-4 есе асып тұр. Сұмдық қой, халықтың денсаулығын құртып жатыр. Экология департаментінің мәліметінше, бүгін ауадағы күкірт сутегінің көлемі шектік нормадан 3-4 есеге көтерілген. Ал жағымсыз иіс жел бағытымен қала сыртындағы булану алаңынан келіп жатыр, дейді шенеуніктер. Бүгінгі желдің бағыты солтүстік батыстан, яғни ол булану алаңы квадраттан. Сера водородын көрсеткіші. Біздегі мобильдік приложение AirKZ бойынша қаланың орнатылған станциялары көрсеткіштері 20 факттан ПДК көрсетіп тұр. Жалпы біздің енді айтқандай ол булану алаңы квадрат. Бүгінгі нақты иістің пайдасы сөз жетеді. Алайда қала тұрғындары бұған сенбейді. Олар ауаға тарап жатқан күкірт сутегі тек булану алаңдарынан емес, Атырау мұнай және газ өңдеу зауытынан шығып жатыр, деп күдіктенеді. Қазір айтып отырған уәждері әкімдіктің де департаменті шындыққа келмейді. Себебі күнделікті лақтырылып отырған судың көлемі белгілі. Бүгін 5 литр, ертең 5 литр, ар күні 5 литр. Ол иіс ешқашан өзгермейді. Жел тұрсын, күн ұшсын, ол иіс бір қалыпты болып тұру керек. Квадрат екен сенбеймін. Мысалы, анаподының ішіндегі бүкіл цехтің бәрі бірінші цех біреудікі, екінші цех басқа біреудікі, үшінші цех басқа біреудікі, тазалау басқа біреудікі, коксующий басқа біреудікі. Анапода деген түгел бір мекеме емес, ол деген ыдырап кеткен мекеме. Қаланың оң жақ бөлігінің кәріз сулары төгілетін бұл аумақ 500 гектар жерді алып жатыр. Тұрғын үйлердің ғана емес, ірі компанияларда лас суларын төгетіндіктен көлемі жылдан жылға ұлғайып, жел тұрса қолқаны қабатын жағымсыз иіс қаланы басып қалады. Бұл булану алаңын рекультивация жасау жұмыстары биыл басталған. Толықтай тазарту жұмыстары 2024 жылы ғана аяқталады екен. Атыраулықтарды дүрліктірген өткір иісті санитарлық дәрігерлер де квадрат булану алаңынан екенін айтты. Алайда олар ауадағы шамадан 3-4 есеге асып түскен күкірт сутегінің адамға қаншалықты зиян екенін ашып айтпады. Сынама қорытындыны күтеміз деп отыр. Жанат Молдашева, Манаш Шарипов, КТК, Атыраудан.